Gir. Сіздермен көліктік техника және технологиялар оқу бағдарламасының бойынша оқитын студенттерге арналған жүк көтергіш машиналар пәні бойынша дәрісімізді жалғастырамыз. Дәрісті әзірлеген көліктехника және логистикалық жүйелер кафедрасының аға оқытушысы Дүйсенбаев Ермек Шүйіншілекұлы. Бүгінгі тақырып көпірлі крандар, дәріс жоспары. Бірінші сұрақ жалпы мәліметтер және жіктелуі. Екінші сұрақ тіреусіз, тағансыз көпірлі крандар. Үшінші сұрақ бір балкалы көпірлі крандар. Және төртінші сұрақ екі балкалы көпірлі крандар. Дәрісіміздің бірінші сұрағы жалпы мәліметтер және жіктелуі. Көпірлі аралық крандар деп кранның аспалы көпір тәрізді жылжымалы темір конструкциясы бойымен көлденең жүретін жүк арбаға немесе жүктелу арқанына жүк қармау құрылғысы бекітілген және жүкті үш бағытта тасымалдайтын жабдықты айтамыз. Негізінен көпірлі крандар жүкті көтеру биіктігі мен ауданы шектелген кеңістікте тасымалдауға арналған. Көпірлі крандар құрылғысы бойынша тағансыз көпірлі, екі тағанды көпірлі, төрт тағанды көпірлі, кабелді көпірлі крандар болып бөлінеді. Кейбір құрылымының санына байланысты бір балкалы, екі балкалы крандар болады. Тағансыз көпірлі крандар барлық жеңіл ауыр өнеркәсіп салаларында, көлік және құрылыста, цех іштерінде, қоймаларда, технологиялық жұмыстарда, жүктерді өңдеу, тиеп түсіру және тағы басқа жұмыстарда кеңінен қолданылады. Олар көбінесе жабық өнеркәсіп ғимараттарының бүйір қабырғасындағы арнайы тіреуіште орнатылған рельс бойымен тұтас немесе торланып темір прокатынан жасалған көпір үстінде жүреді. Сол көпірдің көлденең бойымен арнайы бағыттаушының үстімен немесе аспалы түрде жүк арбасы қозғалады. Жүктің пішімі мен салмағына физикалық қасиетіне байланысты жүк қармаушы
жүктү кармап, белгилүү бийиктикке көтөрүп, крандын жүрүү аумагында тасмалдауды камтамасыз этеди. Төрт таганды көпүрлү крандар. Ашык алаңда жер бетине орналасқан рельс бойы мен бийик тиреу табанына орналасқан темир дөңгелектер көмегі мен козғалады. Жүкті көтеру бийиктігі тиреу тағандарының бийиктігіне байланысты. Бұл крандар ашық алаңда жүктерді сұрыптауда, өңдеуде, тиеп түсіруде, монтаж жұмыстарында, деполарда, контейнерлерді тиеп түсіруде кеңінен қолданылады. Екі тағанды көпірлі крандар. Өндіріс ғимаратының жанына ашық жерде орналасып, сол жұмыстарды атқарады. Түпкі өзгешелігі кран балкасының бір шеті қабырғаның сыртқы жағындағы тіреуішке тірелсе, ал екінші жағы жерде орналасқан рельске екі тіреу табанымен тіреледі. Кабельді крандар екі немесе бірнеше мұнаралардан немесе тіреуіштен олар белгілі бийиктікте жүктелу кабельдерінен болат арқаннан және оған орналасқан жүк көтеру арбасынан немесе тальдерден құралады. Жүк арбасында жүкті көтеріп түсіру полиспатысы орналасқан. Ал жүк арбасын кабель бойымен жүргізуді арнайы лебедка қамтамасыз етеді. Сонда екі тіреуде тартылып орналасқан кабельдің бойымен жүк көтеріліп тасымалданады. Кабельді крандар үлкен құрылыс, руда, көмір өңдеу алаңдарында, таулы, сай, жыра жерлерде, ағаш, руда және тағы басқа жүктерді тасымалдауда қолданылады. Аталған крандардың барлығында мынадай механизмдер жеке жетектермен жұмыс атқарады. Жүкті көтеру, түсіру механизмі. Арбаның үстіне орналасады. Немесе полиспатысы арбаға, ал лебедканың өзі бір тіреуіштің үстіне
орналасады. Бұл жағдай көпірдің жүктелуін азайтады. Жүк арбасын көлденең көпірдің үстіне орналасқан бағыттаушы прокаттың немесе рельстің бойымен полиспаст арқылы жүргізіледі. Ал лебедка тіреуіштің үстіне орналасқан. Кранды қозғалту механизмі жүру дөңгелектерінің тікелей өзінде орналасқан. Бірнеше механизм жүктерді көтеріп түсірсе, ал екінші механизм көтерілген жүкті көпір бойымен көлденең оңға солға қозғалтады. Ал үшінші механизм жүкті ұзыннан орналасқан рельс бойымен кранды алға артқа қозғалтады. Демек, жүктің кран орналасқан алан аумағында қозғалуға мүмкіндігі бар. Барлық механизмдер электроқозғалтқышы, жетек, редуктор, тежеу, барабан және полиспаст құрылғысынан тұрады. Электр энергиясымен қамту арнайы жиырылып тарқатылатын троллей, иілгіш, көп мыс сынды кабельмен жабдықталған. Жүкті қармау түріне байланысты ілмекті, яғни крюкті, траверсы арқылы магнитті, вакуумды, грейферлі және тағы басқа құрылыммен қамтылған. Крандар қолдану өңіріне байланысты жалпы және арнайы қолданылатын крандар болып бөлінеді. Дәрісіміздің екінші сұрағы тіреусіз немесе тағансыз көпірлі крандар. Қолдану өңіріне байланысты көпірлі крандар бірінші. Жалпы қолданылатын екінші. Арнайы қолданылатын және үшінші. Ауыр өнеркәсіптерде металлургиялық, құйма, соғу, ковка, илемдеу, прокаттау тағы басқа салада қолданылатын болады. Жалпы қолданылатын көпірлі крандар стандартты ілмекпен жабдықталып, жалпылай жүктерді барлық өнеркәсіпте өңдеуде, тиеп түсіруде, технологиялық өңдеуде, сұрыптауда, қоймалардан кеңінен қолданылады. Арнайы қолданылатын көпірлі крандар массалық
арнайы өнім шығаратын зауыттарда, цехтарда тасымалданатын материалдың пішімі мен физикалық қасиеттеріне байланысты сәйкестірілген қармаушы құрылымдармен жабдықталады. Көпір конструкциясының түріне байланысты бір балкалы немесе екі балкалы болып бөлінеді. Бір балкалы крандар негізгі көпір балкасы екі шеті жүру дөңгелегінің қаңқасына бекітілген. Екі балкадан қосарланған негізгі тағаннан тұрады. Екі шеті тағанда балка мен жүру дөңгелектеріне бекітілген және жүктелу шамасы жоғары. Кран жүретін рельске көпірдің орналасу тәсілі бойынша бірінші рельстің үстімен жүретін, екінші аспалы көпір крандар, олардың дөңгелектері профиль бағыттаушының бойымен асылып орналасқан. Келесі слайдтағы суреттерден қазір көреміз. Жетек түріне байланысты қолмен жүретін, электр жетегімен қозғалатын болып бөлінеді. Көпірлі крандардың негізгі параметрлері жүк көтеру шамасы Q тонна мен көпірдің ұзындығы мен аралықпен ол жүру дөңгелектері осьтерінің ара қашықтығы L метрмен аралық өндіріс ғимаратының енімен анықталады. Жүкті көтеру биіктігі H метрмен жүкті тасымалдау ұзындығы L метрмен ол рельстің орналасу немесе цехтің ұзындығына байланысты. Сонымен қатар жүктің қозғалу жылдамдықтары V груз, тележка, кран сәйкесінше жүктің көтеру, арбаның көлденең және кранның жылдамдықтары. Кранның негізгі параметрлері, стандартталған мәндері, мемлекеттік стандарт 75-75-87 стандартымен қабылданады. Крандарды жүкті көтеру шамасына байланысты үш топқа бөледі. Бірінші топ 5 тоннаға дейін, екінші топ 5 тоннадан 50 тонна аралықта және үшінші топ 50 тоннадан 320 тоннаға дейін. Көпірлі крандардың барлық бөлшектері, механизмдері біріздендірілген. Олар бір
Немесе екі жүк арбамен жабдықталады. Механизмдері еденде, кабинада, немесе арнайы бөлмеде алыстан басқарылады. Бір балкалы көпірлі крандар. Аспалы бір балкалы көпірлі қолмен жүретін крандар. Жүк көтеру шамасы 500 килограмнан 5 тоннаға. Ал көпірдің аралығы 3,6 77,4 метр болады. Бұл кранда жүк көтеру арбасы ретінде қол күшімен жұмыс атқаратын жылжымалы червякті тәл қолданылады. 2, 3, немесе 4 тіреу дөңгелегімен және электр жетегімен жабдықталған бір балкалы көпірлі кран жүк көтеру шамасы 250 килограмнан 5 тоннаға дейін, ал аралығы 18, 34, 35 метр шамасында. Кранды басқару еденде орындалады. Жүкті көтеру, түсіру, көлденең жылжыту жұмыстары электр талмен орындалады. Аспалы көпірлі кран төбеге бекітілген қос табырлы бағыттаушының бойымен қосарланған дөңгелектердің көмегімен цех бойымен қозғалады. Және айтып кеткен бір балкалы көпірлі крандар осы суретте көрсетілген. Екі тіректі бір балкалы аспалы көпір краны бір деп отырғанымыз мінекей. Негізгі балка, екі электр кабелі, міне, үш электр талі, электр тал, жүкті көтеруге арналған, төрт қозғалтқыш, үстінен қараған суретте, бес арба, жүріп тұруға арналған, 6 аспалы балка міне ілініп тұр деген және 7 троллей. Аспалы электр талі негізгі балкалы жүру дөңгелегі арқылы байланысқан. Және көлденең бағытта электр жетегінің көмегімен алға немесе артқа қозғалады. Негізгі балка 1. Жүру арбасына астыңғы жағынан бекітілген. Ал жүру арбасы қос табырлы бағыттаушыққа қосарланған дөңгелегімен орналасқан және цех бойымен көпір электр жетегінің көмегімен оңға солға қозғалады. Электр энергиясы балканы қозғалтушы электр жетегіне троллей арқылы, ал электр талге жиырғыш иілмелі кабель арқылы ток беріледі.
Şimdi bu bünyede bir balkalı ekranda da Цехтің ұзындығына байланысты берілген рельс болады бұл жерде. Рельс бойымен жүруге арналған дөңгелектер міне. Оның электр қозғалтқышы дөңгелек. Қарап отырсаңыздар екі жағында да болады міне біреу оң жақта бір электр қозғалтқыш мына жерде балкаларды біріктіру тәсілі көрсетілген электроқозғалтқышы бар барабан барабанға арқаны алып трюк орнатылады Одан жалғастырайық. Екі балкалы көпірлі крандар. Қол күшімен жүретін екі балкалы көпірлі крандардың жүк көтеру 12,5 және 20 тоннаға дейін болады. Көпір аралығы 7,5-16,5 метр аралығында. Жүкті көтеру биіктігі 20 метрге дейін болады. Екі балкалы көпірлі кран екі параллель орналасқан негізгі балкадан олардың шеті перпендикуляр орналасқан швеллерге қатаң бекітілген. Және оған жүру жиегі бар жүру дөңгелектері орналасқан. Әр дөңгелектің жанына электр жетегі орнатылған. Соның көмегімен
Cooper, Rails, Boeing'in kozgaladı. Al негизги Купердин үстүнө көлдүнүн арбаны багыттаушы рельс орнотулган. Жүк арбасы сол рельстин үстү менен көлдүнүн багытта козголады. Жалпы колдонулатын рельс üstündeki iki balkalı elektr jetegimen köpürlü krandardın memlekettik standartı 25.711.83 standartı boyunca jük kötergiştigi 5-50 tonna aralığında, kötere büyüktigi 12,5 metr, köpür aralığı 10,5 34,5 metr aralığında. Al mekanizm jıldamdıkları jük köteru 0,05 0,32 metr sekund. Arbanın köldenen kozgaltu 0,32 0,63 metr sekund. Arbanı köldenen kozgaltu 0,32 0,63 метр секунд. Ал кранды козгалту 0,4 0,25 метр секунд болады. Ауыр өнеркәсіпте қолданылатын көпірлі крандардың мемлекеттік стандарты 67.11.81 стандарты бойынша көрсеткіші. Негізгі жүк көтеру механизмі жүк көтергіштігі 80-500 тонна. Ал көтеру биіктігі 25-32 метр. Қосымша жүк көтеру арбасы жүк көтергіштігі 20-80 тонна. Ал көтеру биіктігі 27-34 метр. Олардың жүк көтеру және aralık şamasına bayranıstı jürü döngeleklerin sanı 4, 8, nemesi 16 boladı. Mekanizmlerinin jürü jıldamdıkları kranının jük köteru şaması men jumıs istew kesesine baylanıstı birinci kesede kabıldangan. Енді екі балкалы көпірлі кранның бөлшектерімен танысайық. Қос жетегі бар, қос барабан жаңағысылай бейнеде. Жетекті барабан. Дөңгелектер. Рельс бойымен қозғалатын дөңгелектер. Жетек, электр жетегі. Екі барабанға жеке-жеке электр жетегі берілген. Міне, бұл барабан. Бұған арқан орылады. Арқанның ұшына ілмек ілінеді. Яғни жүк сол ілмекке ілінеді. Мына электр жетегі. Барабан айналдыруға арналған электр жетек. Электр қозғалтқышы.
қос балкалы, міне екі балка. Осы балка аралығына кабина орнатылады. Ілмектер қойылады. Жаңа айтып кеткендей, көпірлі крандағы механизмдердің жылдамдығы бірінші кестеде көрсетілген. Енді көпірлі кран туралы 3D форматындағы фильмді тамашалайық. Мостовые электрические краны. Мостовые электрические краны являются наиболее распространенным видом подъемно-транспортного оборудования. Каждый машинист крана должен хорошо знать устройство грузоподъемных кранов. Тележки с механизмами передвижения и подъема груза, с аппаратурой для управления крана. Кабину подвешивают к мосту крана в стороне, противоположной главным троллеям, а в некоторых случаях к середине моста или к тележке. Одна из них предназначена для установки механизма передвижения крана и для доступа к механизмам грузовой тележки, а другая для размещения троллейных проводов. Галереи, концевые балки, рамы тележек с внешней стороны ограждают перилами высотой 1 метр. Мост опирается через подшипники на оси ходовых колес, смонтированных в концевых балках. Центральный привод осуществляется с быстроходным или тихоходным валом, и электродвигатель устанавливается в середине моста. Механизм передвижения тележки состоит из электродвигателя, вертикального цилиндрического редуктора, выходной вал которого через соединительную муфту передает движение ходовым колесам, и колодочного нормально закрытого тормоза. Мостовые электрокраны являются подвижными установками. Итог к ним подводится при помощи троллей. Троллеи, установленные вдоль крановых путей, называют главными. А троллеи, смонтированные на мосту крана, мостовыми. В концах крановых путей ставятся тупиковые упоры.
а перед ними пружинные или резиновые буфера, а также стальные отключающие линейки, которые приводят в действие конечные выключатели, установленные на мосту крана и предназначенные для автоматической остановки механизма передвижения крана. Органами управления краном служит команда-контроллеры. Корпуса электрооборудования должны быть надежно заземлены. Заземление выполняется гибким медным проводником и крепится под болт. Заземление служит для защиты машиниста и обслуживающего кран персонала от поражения током. Осмен көпірлі крандар туралы теориялық және бейне баяндық мағлұматтарымыз аяқталды. Енді студенттердің өздігінен жұмысына арналған тапсырмалар. Көпірлі крандар туралы жалпы мәліметтер және жіктелуі. Бірінші сұрақ. Екінші сұрақ. Тіреусіз, тағансыз көпірлі крандар. Үшінші сұрақ. Бір балкалы көпірлі крандар. Және төртінші сұрақ. Екі балкалы көпірлі крандар. Бесінші сұрақ. Тағансыз көпірлі крандар. Алтыншы сұрақ. Төрт тағанды көпірлі крандар. Жетінші сұрақ. Екі тағанды жартылай көпірлі. Және 8-ші сұрақ, кабелді крандар. Осы крандар туралы мағлұматтар жинау. Тапсырманы жазып алыңыздар. Бұл слайдта өткен тақырымызға байланысты, яғни көпірлі крандарға байланысты, және студенттердің өздігінен жұмысына арналған сұрақтарға, тапсырмаларға толық мағлұмат алуға арналған әдебиеттер тізімі көрсетілген. Осы әдебиеттерді пайдаланып, барлық мағлұматтарды алуларыңызға болады. Осымен дәрісіміз аяқталды. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Сау саламат болыңыздар.